Әлімхан Ермеков атындағы нөмірі 23-ші мектеп-лицейінің мұғалімі Наталья Пеннер мемлекет басшысының қолынан жоғары награда алды. Мұғалімдер мерекесіне орай Ақордада өткен салтанатты шарада ақтөбелік педагог сөз сөйлеп, білім саласындағы қажырлы еңбегі үшін Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы төс белгісіне ие болды. Марапат иесін әуежайдан әріптестерімен біздің түсірілім топ зор қошеметпен күтіп алды. Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы мемлекеттік наградасы мұғалімдерге үздік жетістіктері мен мемлекет алдындағы ерекше еңбегі үшін беріледі. Жоғары атаққа ие болған Наталья Пеннер Ақордада өткен салтанатты шарада марапат алып қана қоймай, президент алдында сөз алды. Спасибо всем абсолютно за такую. Мен үшін шын қуанып жатқан барлық жанға алғысымды білдіремін. Екі күннен бері телефоныма тыным жоқ, жан-жақтан құттықтаулар түсіп жатыр. Менің марапатым әріптестеріме стимул болса екен деймін. Өйткені мұғалімдердің табанды еңбегі міндетті түрде лайықты бағасын алады. Наталья Пеннер ағылшын тілінің мұғалімі, педагогикалық еңбек өтілі 40 жыл. Осы аралықта оның шәкірттері республикалық халықаралық байқаулардан жүлделі орын алып, еліміздегі және шетелдегі белді оқу орындарына түскен. Планирую, я это уже делаю. Алдағы уақытта мұғалімдердің біліктілігін арттыру бағытында жұмысымды жалғастыра беремін. Ұстаздар үшін диплом әрине қажет. Бірақ біздің біліміміз әрдайым жаңашылдықты талап етеді. Сондықтан соңымыздан еріп келе жатқан жас буынға педагогикалық инновациялық әдістемелерді үйретіп, тәжірибемен бөлісіп отырамын деп ойлаймын. Бұл білікті ұстаздың алғашқы марапаты емес, білім саласының құрметті қызметкері. Ыбырай Алтынсарин төс белгісінің иегері 2012 жылы республикалық үздік педагог байқауында жеңімпаз атанған. 2015 жылы Ақтөбе облыс әкімінің алтын адам сыйлығын алды. Гүлдана Абайқызы, Тоғжан Әлімжан, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.